Ақшты оңтүстік аймақтарында ақ жауын төпелеп тұр. Күн райының қолайсыздығына әсіресе Техас штатында қатты сезілуде. Мұнда жауған бұршақтардың үлкендігі бір бөдене жұмыртқасындай делінуде. Бірнеше ғимарат пен көліктерге нұқсан келген. Ұлттық метеорология қызметінің мәліметі бойынша соңғы бірнеше күн ішінде аймақта 34 дауыл мен 115 бұршақ жауы оқиғалар тіркелген. Абырой болғанда құрбандар жайлы ақпарат жоқ.